Takırıp çalğıstıramız. Oblıstağı epidemiologiyalıq jağdayğa balanstı meşitlerde juma namazı uaqtça oqılmaydı. Bul turalı qoğamdıq kommunikasiya ortalığında ötken brifingte Qazaqstan musulmandar dini baskarmasının Mangıstau oblısı boyunşa ökülü oblıstıq Bekidata meşitinin bas imamı Anwar Eljanov mälimdedi. Mangıstau imamdarı azaматтарға бетперде киюге, әлеуметтік қашықтықты сақтап және антисептиктерді пайдаланып жүруге кеңес береді. Бұл қабылдаған шешімдерді баршамыздың денсаулығы үшін жасалып жатқан шаралар деп қабылдап, түсіністікпен қарауларыңызды сұраймыз. Сондай-ақ неке қиюға, Құран оқытуға келген адамдар мешітте 15 минуттан ұзақ уақыт болмауы тиіс. Және мешітімізге ашық бағдарламасымен бетпердемен кіре алады. Сонымен қатар қазіргі елдегі індеттің күшеюіне байланысты облысқа қарасты мешіттер жұма күндері сағат 11:00 мен 15:00-ге дейін жабық болатындығын мәлімдейміз. Маңғыстау облысы санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Асылбек Шарфтың айтуынша, бұл шектеу шараларының барлығы өңірдің бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес қабылданып жатыр. Маңғыстау облысының бас санитар дәрігерінің 14 қаңтарда бірінші қаулысы шықты. Барлық осы ашық жобасына қатысуына қарамастан тыйым салынатын шаралар енгізді. Оның ішінде енді айтып кеткендей концерт залдары, театрлардың серіктері қызметіне, діни бірлестіктер объектілеріне, мешіттер, шіркеулер, соборлар, синагогалар және тағы басқа ұжымдық іс-шаралар, жұма намазы, діни шаралар өткізуге тыйым салынды.